Мұндай шаралардың мәні жыл озған сайын арта түсуде. Жыл басынан бері жекеменшік секторда 105 өрт дерегі тіркелген. Әсіресе жылу беру маусымы кезінде сақ болып, өрт қауіпсіздігі ережелерін қатаң сақтауға жет. Ақмола облысының аумағында өрттің көбеюіне байланысты біздің департамент өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтау қажеттігін тағыда ескертеді. Жылу беру маусымы басталғалы бері күн сайын облыс аумағында жекеменшік секторда профилактикалық іс-шаралар өткізіп келеді. Осындай шаралардан алған түрлі ақпарат төтенше жағдай орын ала қалған тұста көп көмек болары сөзсіз. Сондай ақ өрт санын мейлінше азайту мақсатында да ұйымдастырылып отырған шара. Это очень важно, это нужно. Бұл өте маңызды, аса қажет ақпарат дер едім. Өйткені мұндай рейдтік іс-шара жиі ұйымдастырылуы тиіс. Кез келген төтенше жағдайдың алдын алу үшін осындай ақпараттардың маңызы зор. Бүгінгі таңда облыс бойынша әлеуметтік жағынан аз қамтылған 7000-нан астам отбасы бар. Олардың баспаларына 1000-нан астам көміртегі тотығы дабыл қаққышы орнатылды. Сонымен бірге 1500-дай пештің мұржалары ыстан тазартылды. Жанерке Төлен, Айгерім Бегенова, Жүрсін Өмірсақ, Мақсат Ысқақов, Күлші ақпарат.